Жалпы ағылшын тілінен сіздерге совет беретінде мен эксперт емеспін, бірақ мен тек қана өзімнің тәжірибеммен сіздермен бөліссем бе деп едім, өйткені сұрақтар келіп түсіп жатыр. Соңғы рилстардан көргендеріңіздей мен ағылшыншаны прям мықты білмеймін, бірақ шетел азаматтарымен тілдесе алатындай дәрежедемін. Ол дәрежеге қалай жеттім? Жалпы қандай да бір тіл үйренгілеріңіз келсе, сіздер сол тілді өте қатты жақсы көру керексіздер. Менде ағылшын тіліне деген махаббат мектептен басталған. Үнемі мен қызығатынмын, бір-екі жарыстарға да қатысқан мектепте. Колледжде оқып жүрген кезде интерпресте мен elementary деңгейін бітірдім. 4 ай оқып, одан кейін университетке түскен кезде Ресей Федерациясында сол деңгейді қайтадан қайталап оқыдым, бірақ алған нәтижем екеуі екі түрлі болды. Өйткені Қазақстанда үйреткен кезде маған қазақ тілінде түсіндірген барлығын түсініп алып шықтым да, бірақ практика аз болды. 4 ай оқыдым, бірақ ағылшынша сөйлеспейтінбіз, тек қана грамматиканы қазақша тыңдап отыратынмын. Ал Россияда бізге ағылшынша түсіндірді. Және түсінбей қалған сөздеріңді тоқтатып сұраңдар деп. Сонымен тоқтатып сұрап, солай құлағымызда жаттығып қалды, тыңдауға да, сұрақта да ағылшынша қоятынбыз, солай үйреніп кеттік. Одан кейін қандай да бір саланы, ол тіл болсын, басқа сала болсын, сіз зерттеген кезде сізге қызық болса сол сала, онда сіздерде жан-жақтылық деген болу керек, жан-жақты ізденісте болу керексіздер. Мысалға мен университетті бітіріп болғаннан кейін декретте үйде отырған кезде де ағылшыншаға қызығушылығым өшпеген. YouTube'дан қысқа историялар, видеолар, рассказдар, соны тыңдап, лесеніңді жаттықтыра отыра, сөздік қорымды да көбейттім. Тоқтатып, тоже білмейтін сөздерімді аударып, жазып, солай историяларын тыңдап отыратынмын. Одан бөлек полиглот Дмитрий Петров деген бар, білулеріңіз бар ма жоқ па білмеймін. YouTube'да тегін видеолары да бар. Сол да өте маған көмектесті. Оны мен университетте оқып жүрген кезде де көретінмін, общежитиеде, бос уақытында. Elementary уровеньде өткен бүкіл правилаларды өте түсінікті етіп түсіндірген. Мен соған өте риза болдым. Сол видеоны көргеннен кейін де мен деңгейім кішкене жоғарыға көтерілді деп айта аламын. Одан кейін сіздерде қызығушылық болу керек әрдайым. Музыка тыңдасаңыздар да названиесін аударып, мағынасын түсінуге тырысу керексіздер. Элементарно қасыңызда біреу ағылшынша жазылған киім киіп отырма, соны аударып қарауларыңыз керек. Аударып, соны есте сақтауға тырысып жүрулеріңіз керек. Интервьюлар, подкасттар көремін мен ағылшынша. Түсінбеген жерімді көбірек тоқтатып аударуым мүмкін, бірақ сол арқылы мен деңгейім көтеріліп отырды. Және осы Кореяға келген кезде ағылшынша сөйлейтін адамдармен араласып дос болу тәжірибесі менде осы Кореяда болды. Кореяға келгеніме 5 ай болды ма? Бір таңғаларлығы, осында келіп алғаш рет сөйлескен кезде мен өз-өзіме таңғалдым. Мен сөйлесе алады екенмін ғой, мен түсінеді екенмін ғой кәдімгідей. Мен кәдімгідей сөйлесіп кетіп бара жатырмын ғой қазір ағылшынша деген менде сезім болды. Өте қатты қуандым. Әрине қателермен де сөйлесемін. Ең бастысы, достар, ешқашанда ұялмаңыздар. Қатемен сөйлеуге ұялмау керек. Бұл оқырманымның жазған өтінішіне жауап видео болды, достар. Тағы бір айтып кететін нәрсе, достар. Мен осы ChatGPT бар ғой, соған жаздым мен. Хочу узнать свой уровень английского, пожалуйста, отправь мне тест дедім. Ол маған тест жіберді, тестін өтсем, маған айтты, сенің уровень при интермедиат деді. Сонда курс сатып алып ақша кетіріп отырған деңгейім elementary, ал өзімнің ізденісім арқылы жеткенім, ол 2 деңгейге асып кеткен. Өзімнің ізденісім арқылы. Көрдіңіздер ме, достар? Қазір интернет дамыған заманда ақша кетірмей-ақ, үйде отырып-ақ ағылшынды үйренсеңіздер болады. Тағы да қандай лайфхактар білесіздер ағылшын тіліне байланысты? Сіздердің деңгейіңіз қалай? Бұл Кореяда қазақ отбасы, тіркеліп кетіңіздер, достар.